Менекінді тағы танытады. Жыдамды болса жүгіт по-любому қаратары. Знаю, я понимаю, сен тем ұнаю. Ты since I love you. Бәріне сәлем. Бүгін Love анкетада мен Назарбекова Ақерке кеттік. Қош келдің, Ақерке. Рахмет. Мен сені ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже – тек шындықты жазу. Анкетаның парақтарын жұртпау. Дәптерді кірлетпеу. Басқа бір өткін оқымау. Дайынсың ба? Все хорошо. Кеттік. Бастамас бұрын, сұрақтарды қоймас бұрын, ең алдыңғы қонақ саған сұрақ қойған болатын, сол сұраққа жауап берсең. Оқиым ба? Иә, ең соңында сұрақ деп тұрады. Соны ғана оқыса. 5 жылдан кейін өзіңді кім болып көресің? Гузман Зере. Зере дем ба? 5 жылдан кейін... әнші... бұйырса... успешны. Сондай болып көрем. Бақытты адам. Негізі ән айтасың, иә? Иә, негізі ән айтам. Қазір сериалдарға түсіп жүрмін. Актрисасында. Керемет. Және де сандықтың ішінде блокнотта тілек жазылған. Сол тілекті оқып кетсең. Да. Біріншісің бе? Жоқ, ең соңғы. А, ең соңғы. Келесі қонақ дейді. Сізге өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін, денсаулық, шығармашылық, табыс тілеймін. Сізбен болашақта кездесеміз деп ойлаймын. Күнде кездесеміз. Күшті. Ал енді сұрақтардан бастаймыз. Бірінші сұрақ, аты жөнің? Назарбекова Ақерке Жәнбекқызы. Екінші сұрақ, туған күнің мен жылың? Туған күнім мен, так, 04-11-2000. Төртінші қараша. Жұлдызнамаң? Скорпион. Сар шайын деп жазайын ба? Қазақша. Скорпион деп те жазайын ба? Төртінші сұрақ. Хоббиің? Мен негізі өзім ән айтқан жақсы көрем. Би билеген жақсы көрем. Сурет салған жақсы көрем, бірақ сурет салмаймын. Так. Бесінші сұрақ, сүйікті тағамың қандай? Мамамның лағыманы. Мамамның бүкіл тамағын жақсы көремін негіз. Алтыншы сұрақ, қандай түсін айды? Негіз етіп қатты көп таңдай бермейм. Бәр түсін айды. Ең ішіндегі көп өзің киімде де сондай түстіп пайдаланатын? Бұрын негізі қара, сондай ақ, чисті сондайлармен ғана нететін, киініп, сондай қазір бойдандай ашық цветтерге көштім. Так. Сол базовыйлар жылайық. Ақ, қара, розовый. Жетінші сұрақ, жақсы көретін фильмім? Фильм қазір есіме түспейтін шығар, бірақ корейский сериалы жас кетсем болады. Корейский сериалдың барлығын жақсы көрем. Сегізінші сұрақ, сүйікті әншім? Сүйікті әншім Айдан Меденова. Айдана мен бізді көп құсатады, құсайсындарды. Көздерің?
Да? Көздерім құсайды. 9-ші сұрақ, жақсы көретін кітабым. Так. Мен екі кітап оқи бермейді екен. Кітап оқымайсың, е? Кітап оқымайын жүрес кетті. Кеттік ары қарай. 10-ші сұрақ, достарың көп пе? Құдайға шүкір көп. Он бірінші сұрақ, жігітің бар ма? Жігітім жоқ. Өзімді бір мектепте отырған дейсізін атырым. Подружкаларым осындай анкета беретін еді ғой. Үйге бар толтырып ал кеш деп келесім. Алғашқа махаббатың кім? Бұрыл болған кезінде бір конкурсқа бірге қатысқанбыз. Атын жазу керек па? Ладно. Алғашқы рет қашан сүйістің? Ойбай, не деген сұрақты? Мектепте ондай сұрақ қоймайды. Так, мектеп кезінде сол? Неше жасында? А, жоқ, мектепте емес. 9-ші класс қойдым бір. Жасым 14-те ма, 15-те ма. 9-ші класс дейді жасында? 9-ші класс дейді. Келесі сұрап, махаббат үшін қандай қадамға бардың? Ондай түкте айтамын, потому что махаббат дейтін ондай түкте болмаған. Ол балалық махаббат болған енді мектепте болды. Қиялыңдағы жігіттің бейнесі қандай? Әдемі. Сырт келбеті болсын, мінезі болсын, қандай деп елестетесің? Красивый, мужественный, харизматичный, чтобы он всегда меня понимал, заботливый. Все, наверное. Келесі. Ең жақын досың кім? Бірнеше өнекіз. Естіндерін айта бер. Бала кезден келе жатқан құрбым бар. Асыл, Камила, Зере, Жасмин, Анеля, Лия, Малика. Бәрін жазарим ба? Хорошо. Бұл үші құрбыларым ғана. Ең жақындары, е? Келесі? Келесі тұрақ, сүйікті цитатың. Кітаптан, немесе кинодан. Смысл жизни в развитии и получении удовольствия. Деп жазайық. Келесі тұрақ, сүйікті кумирің кім? Кумирім жоқ болсаш. Бір қасиеттер ұнайтын немесе? Жоқ, мен де шының керек ондай жоқ екен. Кумир ретінде. Жоқ деп айтқай. Кумирім жоқ. Бірақ көп әншілер тыңдай берем. Келесі сұрақ, өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма? Бар әрине. Тез ашуланам, тез ренжіп қалам, соны жаман шар. Бірақ тез отпускаю. Тез отпускаю деген болам. 20-ші сұрақта қазір мен мынандай күшті наклейкалар жабыстыратын болам.
осындай наклейка. Бүгін и ручкамның фломастерінің цветі, наклейкамның цветі бәр. Кофтамның цветі бірдей. Не. Келесі. Келесі қонаққа сұрақ дейсің, не? Өзіңнің сұрағыңды қоясың. Мхм. Ага. Мхм, сұрақ жазсаң, енді біздің сандықтың ішіндегі блокнотқа өзің тілегіңді жазып кетсең. Мхм. Так, оғанда сөйлеп жазайын. Все. Мхм, тілек жазып болсаң, онда бүгін біздің бағдарламаға келгеніңе көптен-көп рахмет айтамыз. Рахмет. Саған ұнады деп ойлаймын. Ұнады, әрине. Егер өзің көрермендеріңе бір-екі ауыз жылы лебізің болса, мархабат. Қазір. Барлық осы көріп отырған жандарға, барлықтарыңызға тек жақсылық тілейм, армандарыңыз орындалсын. Барлық осы өмірдегі жақсылықтарды сіздерге тілеймін.